Кеш, баршаңызға! Қалайсыздар? Қайырлы кештен басталды, иә. Біз деген бүгін матч көруге келдік Ақтөбеге. Мен бұндай матчта бірінші рет болып тұрмын. Алдында келдім, бірақ кәдімгі бұндай болған жоқ та. Бүгін вообще атмосферасы бөлек болып тұр. Поддержка деген енді Ақтөбеге вообще топ болып тұр. Адам. Иә. Бізге үйреншікті жағдай. Да. Шамалы жабайы емес пе біздікілер? Жоқ, нормально. Болды ғой, Күшті поддержка сен беріп болып жатыр да кетпесең. Ақтөбеге. Сол қазір көрсететін боламын іштегі атмосфераны. Бүгін Ақтөбе мен Легия арасындағы матчқа келдік. Бүгін 2-0 ұту керекпіз. Әсем барда ұту керекпіз. Ұтылып қалса, Әсемнен көреміз. Дейсің ғой еще. Иә. Ал, достар, өкінішке орай, Ақтөбе ұтылып қалды 1-0 есебімен. Әсемнің дым кінәсі жоқ. Біздікілер амалы шайып кетті. Қазір тамақ ішуге бара жатырмық. Қалай, бұл Ақтөбе ұнап жатыр ма? Ұнайды ғой, иә. Алдында келген кезде ұнады. Қай жері ұнады примерно? Барлық жері. Ертең бұйырса, Мегаға барамыз, міне, донер жегіземін, Донер KZ, Мега Керуен Сити ғой. Біраз андай қыдырамыз, чисто семейныйлар хабарласыңдаршы, бойдақтар хабарласпаңдар.